Номері 8-ші дәріс. Тақырыбы – файлдық жүйелер. Жоспары – файлдық жүйелер. Файлдық жүйенің негізгі функциялары – файлдарды бұғаттау. Файлдық жүйемен жұмыс істеуге арналған API функциялар. Файлдық жүйелер. Файлдық жүйе компьютерлерде, сондай-ақ басқа да электронды жабдықтарда, сандық фотоаппараттарда, ұялы телефондарда және тағы басқа ақпаратты тасымалдаушыларда ұйымдастыру, сақтау және атау әдісін анықтайтын тәртіп. Файлдық жүйе мазмұн форматын және әдетте файлдар түрінде топтастырылған ақпаратты физикалық сақтау әдісін анықтайды. Нақты файлдық жүйе файл атауларының көлемін, файл мен бөлімнің максималды көлемін, файл атрибуттарының жиынтығын анықтайды. Кейбір файлдық жүйелер қол жетімділікті шектеу немесе файлдарды шифрлау сияқты қызмет көрсету мүмкіндіктерін ұсынады. Файлдық жүйе ақпарат тасымалдаушысын бір жағынан, ал екінші жағынан файлдарға кіру үшін API функциясы байланыстырады. Қолданбалы бағдарлама файлға кірген кезде ол белгілі бір файлдағы ақпараттың қалай орналасқандығы, сондай-ақ тасымалдаушының қандай физикалық түріне CD, қатты диск, магниттік таспа, флешшат блогы немесе басқалары жазылғандығы туралы ешқандай түсінікке емес. Бағдарлама білетін нәрсесі файл атауы, оның мөлшері және атрибуттары. Ал бұл деректердің файлдық жүйе драйверінен алады. Бұл файл физикалық ортада файлдың қайда және қалай жазылатынын анықтайтын файлдық жүйе. Операциялық жүйе тұрғысынан бүкіл диск кластерлер жиынтығы болып табылады. Файлдық жүйе драйверлері файлдар мен каталогтарға кластерлер ұйымдастырады. Дәл осы драйверлер қазіргі уақытта қандай кластерлер қолданылатынын, қайсысы бос, қайсысы ақаулы деп белгіленгенін бақылайды. Алайда файлдық жүйе физикалық ақпарат тасымалдаушымен тікелей байланыста болуы міндетті емес. Виртуалды файлдық жүйелер, сондай-ақ желілік файлдық жүйелер бар. Олар тек қашықтықтағы компьютерде орналасқан файлдарға қол жеткізу әдісі болып табылады. Әрдайым дерлік дискілердегі файлдар каталогтарға біріктіріледі. Әртүрлі дискілердегі каталогтар DOS, Windows сияқты бірнеше бөлек ағаштарды құра алады. Немесе Unix тәрізді жүйелердегідей барлық дискілерге ортақ бір ағашқа біріктірілуі мүмкін. Unix-те тек бір түрлі каталог бар, оған барлық басқа файлдар мен каталогтар салынған. MTFS және HFS-те одан да күрделі құрылым қолданылады. Бұл файлдық жүйелерде әр файл атрибуттар жиынтығы болып табылады. Атрибуттар тек дәстүрлі оқуға арналған жүйелік қана емес, сонымен қатар файл атауы, өлшемі және тіпті мазмұны болады. Сонымен NTFS және HFS үшін файлда сақталатын нәрсе бұл оның атрибуттарының біреуі ғана. Файлдық жүйенің негізгі функциялары. Файл түрінде деректерді тасымалдаушыға орналастыру және реттеу. Ақпарат тасығыштағы деректердің барынша қолдау көрсетілетін көлемін анықтау. Файлдарды құру, оқу және жою. Файл атрибуттарын тағайындау және өзгерту. Файл құрылымын анықтау. Файлдарды іздеу. Файлдарды логикалық ұйымдастыру үшін каталогтарды ұйымдастыру. Жүйелік ақау кезінде файлдарды қорғау. Файлдарды рұқсатсыз кіруден қорғау және олардың мазмұнын өзгерту. Кез келген файлдық жүйенің негізгі функциялары келесі есептерді шешуге бағытталған. Файл атауы. Қолданбаларға арналған файлдармен жұмыс жасаудың бағдарламалық интерфейсі. Деректер қоймасын физикалық ұйымдастыруда файлдық жүйенің логикалық моделін көрсету. Файлдық жүйенің қуат ақауларына, ақпараттық және бағдарламалық жасақтама қателеріне тұрақтылығын ұйымдастыру. Жүйенің басқа объектілермен дұрыс әрекеттесу үшін қажетті файл параметрлерін ұстау.
Көп пайдаланушы жүйелерде тағы бір есеп пайда болады. Бір пайдаланушының файлдарын басқа пайдаланушының рұқсатсыз кіруінен қорғау. Сонымен қатар файлдармен бірлесіп жұмыс істеуді қамтамасыз ету. Мысалы, бір қолданушы файлды ашқан кезде басқалары үшін сол файл уақытша тек оқу режимінде қолжетімді болады. Файлдық жүйенің жалпы моделі. Кез келген файлдық жүйе жұмысын көп деңгейлі модельмен көрсетуге болады. Әр бір деңгей өзінен жоғары деңгейге қандай да бір интерфейс ұсынады және өзінің жұмысы үшін төменгі деңгей интерфейсін қолданады. Оның моделі мынандай түрде болады. Файлға сұраныс болады. Одан кейін символдық деңгей. Мұнда файлдың символдық атауы бойынша оның бірегей атауы анықталады. Келесі деңгей базалық. Мұнда файлдың ерекше атауы оның сипаттамаларын анықтайды. Кіру құқығы, мекен жайы, өлшемі және басқалары. Келесі деңгей қол жеткізу құқықтарын тексеру деңгейі. Мұнда сұрау берген пайдаланушының немесе үдерістің өкілеттіктері осы файлға рұқсат етілген кіру түрлерінің тізімімен салыстырылады. Егер сұрау салынған қол жеткізу түрі рұқсат етілген жағдайда, онда сұрау салуды орындау жалғасады. Егер жоқ болса, онда қол жеткізу құқықтарының бұзылғаны туралы хабарлама беріледі. Логикалық деңгей. Мұнда файлдағы сұралған логикалық жазбаның координаттары анықталады. Яғни қажетті логикалық жазбаның файлдың басынан қандай қашықтықта екенін анықтау қажет. Нақты физикалық деңгей. Мұнда файлдық жүйе қажетті логикалық жазбаны қамтитын физикалық блоктың нөмірін және физикалық блоктағы логикалық жазбаның орнын ауыстыруды анықтайды. Физикалық блоктың нөмірін аяқтағаннан кейін файлдық жүйе сыртқы құрылғымен алмасу әрекетін орындау үшін енгізу шығару жүйесіне жүгінеді. Осы сұрауға жауап ретінде қажетті блок файлдық жүйенің буферіне жіберіледі. Онда жұмыс кезінде алынған ығысудың физикалық деңгейінің негізінде қажетті логикалық жазба таңдалады. Файлдық жүйенің архитектурасы. Жаңа операциялық жүйелер қолдануға бірнеше файлдық жүйемен жұмыс жасауға мүмкіндік береді және көп деңгейлі құрылымдарының ең жоғарғы деңгейінде файлдық жүйені ауыстыру ажыратқышы болуы керек және файлдық жүйенің әрбір деңгейінің компоненттері драйверлер түрінде орындалады. Әрбір файлдық жүйенің драйвері өзінің инициализациясы үрдісінде ауыстырып, қосқышта тіркеліп, оған файлдық жүйеге келесі жүгінулер кезінде қолданылатын кіру нүктелерінің кестесін жібереді. Өз функцияларын орындау үшін файлдық жүйе драйверлері жаңа архитектураның файлдық жүйесінің келесі қабатын құрайтын енгізу-шығару ішкі жүйесіне жүгінеді. Енгізу-шығару ішкі жүйесі файлдық жүйенің төменгі деңгейлерінің барлық модульдерін жүктеуге баптауға және басқаруға жауап беретін файлдық жүйенің құрамдас бөлігі. Әдетте бұл модульдер аппараттық құралдармен тікелей жұмыс жасайтын порт драйверлері болып табылады. Енгізу-шығару ішкі жүйелері сонымен қатар нақты бір құрылғыларға деген сұранымдарды орындау мүмкіндігін де қарастырады. Енгізу-шығару ішкі жүйелері үнемі жадта болуы керек және құрылғы драйверлерінің иерархиясының бірлескен жұмысын ұйымдастыруы керек. Бұл иерархияға белгілі бір типтегі құрылғы драйверлері, қатты дискілер драйверлері, жеткізушілер қолдайтын драйверлер кіруі мүмкін. Мұндай драйверлер блок құрылғыларына сұраныстарды ұстап тұрады және осы құрылғының қолданыстағы драйверінің әрекетін ішінара өзгерте алады. Мысалы, деректерді шифрлау. Белгілі бір адаптерлерді басқаратын порт драйверлері жатады. Файлдарды бұғаттау. Win32 файлдарды түгелімен немесе жартылай бұғаттай алады. Бұл дегеніміз ешқандай өзге үдеріс файлдың бұғатталған облысына қатынай алмайды. Бұғатталған файл тек оқу үшін немесе оқу және жазу үшін ашыла алады. Айта кетер жайт, бұғаттау үдеріспен байланысты. Кез келген файлдың бұғатталған бөлігіне қатынау әрекеті сәтсіз аяқталады, өйткені бұғаттау үдеріс деңгейінде міндетті болып табылады.
Сәйкес келмейтін бұғаттауды алудың кез келген әрекеті, егер үдеріс осы бұғаттауға ие болса да сәтсіз аяқталады. Файлдарды бұғаттау параллел орындалатын үдерістер мен ағындарды синхрондаудың шектеулі түрі. Файлдарды бұғаттау үшін екі функция бар. Олардың ішіндегі ең көп тарағаны look file ex функциясы, ал азы look file. Look file ex функциясы кеңейтілген енгізу шығару функциялары класына жатады. Сондықтан файлдағы 64 биттік позицияны және бұғатталатын файл аймағының шекараларын көрсету үшін read file және write file функциялары үшін файлдағы позицияны көрсету кезінде бұрын қолданылған overlapped құрылымын пайдалану қажет. Бұның жазылу синтаксисі мына жерде көрсетілген. Мұндағы look file ex функциясы ажыратылатын қол жетімділік үшін немесе монополиялы қол жетімділік үшін ашық файлдың бір бөлігін бұғаттайды. Параметрлері: H файл, ашық файл дескрипторы, DV flags файлды бұғаттау түрін, сондай-ақ талап етілген бұғаттаудың қол жетімділігін күту режимін анықтайды. Бұл параметр келесі мәндердің тіркесімімен анықталады. Ол мына келесіне де көрсетілген. Келесі параметрі DV reserved. Бұл параметрдің мәні 0-ге орнатылуы керек. Келесі екі параметр сәйкесінше файлдың бұғатталған бөлігі өлшемінің кіші және үлкен 32 биттік мәндерін анықтайды. Help over layout бұғатталған учаскенің басталуы туралы ақпаратты қамтитын over layout деректер құрылымының көрсеткіші. Бұл құрылымда 3 элементтің мәндерін орнату керек. Олардың алғашқы екеуі файлдың басынан бастап бұғатталған бөліктің басталу орнын анықтайды. Ол мына жерде келтірілген. Файлдың бұғаттауын ашу үшін unlock file ex функциясын іске қосу керек. Оның барлық параметрлері dv flags-тен басқасы алдыңғы функцияның параметрлерімен сәйкес келеді. Бұның жазылу синтаксисі мына жерде көрсетілген. Файлдарды бұғаттауды қолдана отырып, келесі жағдайларды ескеру керек. Бұғаттан босату аймағының шекаралары бұрын бұғатталған аймақтың шекараларына дәл сәйкес келуі керек. Мысалы, бұрын бұғатталған екі аймақты біріктіруге немесе бұғатталған аймақтың бір бөлігін бұғаттан босатуға жол берілмейді. Қолданыстағы бұғатталған аймақтардың біріне сәйкес келмейтін аймақты бұғаттан босатудың кез келген әрекеті сәтсіз болады. Бұл жағдайда функция false мәнін қайтарады, ал жүйе көрсеткен қате туралы хабарламада бұл бұғаттау аймағының жоқ екендігі көрсетіледі. Файлдағы жаңадан құрылған және қолданыстағы бұғаттау аймақтары егер бұл қақтығыс жағдайына келсе, қайта жабылмауы мүмкін. Шектері файлдан тыс учаскені бұғаттауға болады. Мұндай операция файлды үдеріс немесе ағын арқылы кеңейткен жағдайда пайдалы болуы мүмкін. Бұғаттаулар қайта құрылатын үдеріспен мұраланбайды. Оқу және жазу операциялары әдетте read file және write file функцияларын немесе олардың кеңейтілген версияларын read file ex және write file ex шақырумен орындалады. Енгізу шығару операцияларын орындау кезінде пайда болатын қателерді диагностикалау үшін get last error функциясын шақыру керек. Файлдардың қатысуымен енгізу шығару операцияларының бір түрі файл бейнелетін жадыға қатынау. Жадқа жүгіну кезеңінде бұғаттау қақтығыстарын анықтау жүргізілмейді. Мұндай тексеру map view of file функциясын шақыру кезінде жүзеге асырылады. Бұл функция файлдың бір бөлігін үдеріске қол жетімді етеді. Нәтижесінде осы кезеңде бұғаттаудың болуын тексеру қажет. Шектеулі қолдану саласы бар. Look file ex функцияларының бір түрі look file функциясы болып табылады. Оның шақыруы тек бұғаттауды жүзеге асыру ниеті туралы хабарлайды. Look file функциясы бұғаттау үрдісіне тек
Monopoliyalık kol jetimdilikte kamtamasız etedi. Al funkciyadan kaytaru birden jüredi. Osılayşa look file funkciyası buğattalmaydı. Buğattaudun berilgenin nemese berilmegenin funkciyamen kaytarlatın mändi testilew arkılı tekşeruge boladı. Файл бұғаттауын алып тастау. Look file EX функциясының әрбір сәтті шақыруы unlook file EX функциясының келесі шақырумен бірге жүруі керек. Егер бағдарлама бұғаттауды алып тастауға қамқорлық жасамаса немесе оны қажет болғаннан көп уақыт ұстаса, онда басқа бағдарламалар мүлдем жұмыс істей алмайды немесе тоқтап қалуға мәжбүр болады. Сондықтан бағдарламаларды жобалау және іске асыру кезеңінде бұғаттауды жою қажет болғаннан кейін бірден жүзеге асырылатындығын және бағдарламалардың жұмыс жасау логикасы файлдардың бұғаттауын ашудың қажетті операцияларының орындалмай қалуына мүмкіндік бермейтіндігін мұқият бақылау қажет. Файлдардың уақытылы бұғаттауын ашуға кепілдік беретін әдістердің бірі аяқтау дескрипторларын пайдалану. Файлдық жүйемен жұмыс істеуге арналған API функциялар. GreatFile функция жаңа құрылғыларды файлдарды аша және жасай алады. MoveFile бар файлды жаңа орынға жылжытады. CopyFile функция файлды жаңа орынға көшіреді. WriteFile функция файлда ағымдағы позициядан бастап деректер блогын жазады. ReadFile функция ағымдағы күйден бастап деректер блогын файлдан оқиды. GetFileType функция файл типін қайтарады. GetFileSize функция файл өлшемін қайтарады. DeleteFile бар файлды жою функциясы. CreateDirectory функция жаңа каталог жасайды. GetCurrent Directory функция бағдарлама жұмыс істеп тұрған ағымдағы каталогты білуге мүмкіндік береді. Set current directory функция бағдарламаның ағымдағы каталогын білуге мүмкіндік береді. Қорытындылай келе, бұл дәрісте файлдық жүйе сипаттамасы және файлдық жүйенің моделі архитектурасы туралы айтылды. Файлдарды бұғаттаудың және басқа да файлдық жүйемен жұмыс жасауға арналған API функциялары туралы баяндалды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.